Құрылған ауқатқа көп қызықпаш керек. Мен не үшін әзір айтып берем. Қандайдыр бір тамақтың түрін сөзсіз қорғаш керек болса, аға малдың майын же сары майды пайдаланған жақсы. Егер бұл майлар қолда болбай қалса, өнір жайы ішханаларды тарапынан шығарылып жатқан атайын кулинарлық украинский, белорусский, восточный деген сияқты майлардың біріне құрылған жақсы. Ал еме тамақты өсімдік майларына құрылғанды қалағандар өсімдік майын көпке шейін қызатудан ашқызған жана бұрды дүріктіре тұрған май қышқылы бөлім шыға тұрғандығын еске тұтулары тейш. Әнкене тақай өшінтіп дүрігіп тұру абалы бара-бара ал орғандардың іште функциясына тәріс тәсірін тегізет. Демек, мұндан біраз біз өсімдік майын таптық рел тамаққа пайдалануға жарбет деп жатқанымыз жоқ. Тек қана өсімдік майын қайта-қайта пайдалануы сиян екен деген еске саламыз. Ашқазан 12 елі чегесе, ашқазан алдындағы безі жана бұр орып жүрген адамдар өздерінің тамақ рационында құрылған қорш тамақтарды таптық реле алып таштуылар тиіш. Әмне үшін дегенде тамақ құрылып жатқан кезде майдың қызытылышы 120-135 градусқа чейін жетеді. Үшіншалық дәрежедегі ысықтың астында ашқазанның ансыз да нәзік бұжырлы қабықшаларын ішегіне жана өт шығарушы жолдарды дүріктіруші зат пайда болады. Ұшындай еле құрылған кезде асық түрікі май абдан көп сіңеді. Мысалы, картошканы дайындаған котлет. Құймақ жана башқа тамақтар майды 70% чейін сіңіреді. Ошол себепті бұл құрылған оқаттар тез толып кетуге жөнінді адамдарға да сұныш етілбейді. Егерде жақсы материал маға класс басып қойыңыз жана каналыма қатағанды ұмытпаңыздар.